мырза, капитализация, мақта талап келіп тұр. Одан әрі сөз кезегі коммуналдық мекеме жетекшілеріне берілді. Трансэнерго акционерлік қоғамы директоры Мәжит Бекмеев жиналғандарды алдағы жылу маусымына қатысты жүргізіліп жатқан жұмыстар барысымен таныстырды. Бұл Ақтөбеде 7 шақырымға жоқ құбыр желісі жөнделетін болады. Оған 1 миллиард теңгеге жоқ қаржы жұмсалмақ. Жұмсалатын қаражаттың 780 миллионнан астамы жергілікті бюджет есебінен. Жергілікті бюджеттен бөлінген қаражатқа 4 шақырымнан астам жылу желісі жөнделетін болады. Қазірдің өзінде қаланың 3 ауданында мердігер компаниялар құрылыс жұмыстарын бастап кетті. Оның алғашқысы Қонаев көшесі. Ол көшеде 820 метр құбыр желісі жаңарады. Екіншісі Алтынсарин көшесі. Мұндағы алмасатын құбырдың ұзындығы 400 метрден астам. Ал үшіншісі 312 атқыштар дивизиясы. Бұл ауданда 1600 метрден астам құбыр жаңарады. Бұл аталған көшелердің құбырлары жергілікті бюджет есебіне алмасады. Одан басқа Трансэнерго акционерлік қоғамының тарифтік жоспары бойынша жөнделетін жылу желілері бар. Оған 145 миллион теңгеден астам қаржы қарастырылған. Бұдан басқа қаламыздың бірқатар аудандарының құбырларына қайта қалпына келтіруге қатысты да жұмыстар қызу жүруде. Қазір нөмірі 4-ші су сорғылау бекеті жөнделіп жатыр. Дегенмен коммуналдық мекеменің жұмысына кедергі келтіретін мәселелер де аз болмай шықты. Оның бірқатары пәтер иелері кооперативтеріне қатысты. Берілетін жылудың сапасы тек бізге ғана қатысты емес. Сондықтан да жылу маусымына тұтынушыларда дайындалу тиіс. Қалада көпқабатты үйлердің құбырлары мұқият тазаланып, жылу жібермейтін қаптамалармен қапталуы керек. Көптеген пәтер иелері кооперативтерінің басшылары бұған салғырт қарайды. Тағы бір айта кететін мәселе ол гидравликалық қысымға қатысты. Көпқабатты үйлерге гидравликалық қысым ақылы негізде жүргізіледі. Сондай-ақ Мәжит Бекмеев қала әкімінен қарау салған құбырларға қатысты да нақты шараларды қолға алуды сұрады. Шаһарымызда дәл осындай ұзындығы 60 шақырымнан астам жылу жүйесі бар. Аталмыш желі осыдан бірнеше жыл бұрын қалалық коммуналдық шаруашылық бөлімінің балансына берілген. Қуанышбек Серікжан, Алексей Ораз, Тәулік.